Жүсіп баласоғын құтты білік деген дастанында айтады ғой. 4 нәрсені айтады, соны аз деп қарама дейді. Енді өмір болғаннан кейін адамда кедергілер болады ғой. Кедергілер адамның жеке тұлға болып қалыптасуына тосқауыл болады, тұсау болады деп айтсақ болады. Бірақ ол кедергілерді жіберіп алу, оны көрмей өту адамның өзіне байланысты да. Негізі адам көреді. Бір кедергіні алдына шыққан бәріміз көреміз. Бірақ оны көре тұра біз оған мән бермегендіктен ол кедергіні ұлғайтып аламыз да, ұлғайтып алғаннан кейін өмірімізге кедергі береді. Жүсіп баласоғын құтты білік деген дастанында айтады ғой. 4 нәрсені айтады, соны аз деп қарама дейді. Оның бірі от, екіншісі бұзақылық, үшіншісі ауру, төртіншісі білім дейді. Осы 4 нәрсені аз деп қарайтын болсаң, онда сенің дамуыңа кедергі жасайды дейді. Мәселен, отты аз деп қарайсың, бірдесте ұлғаяды да сенің дүниенің бәрін күйдіреді. Бәлкім сенің өміріңе бір апат алып келуі мүмкін. Бұзақылық та солай. Біз ортамызда өзімізден, бала шағамыздан көріп жатқан бір кішкентай бұзақылықты, оны аз нәрсе деп өтіп кететін болса, ертең ол ұлғаяды. Оның өміріне кедергі алып келеді, болмаса сенің өміріңе кедергі алып келеді. Үшіншісі ауру. Ауру да сондай. Біз ауруды енді жайлап шығып келе жатқан кезде оған мән бермейміз де, ертең асқындырып алғаннан кейін өмірімізге тұсау болып, Құдай сақтасын, өмірімізді сол жерінен тоқтататын дәрежеге дейін алып келетін аурулар. Алла тағала Құдай сақтасын. Ал төртінші білім. Білім алған кезде де оның аздығына қарамау керек. Кез келген жерден, егер кішкентай бір білім болса, оны алуға өз-өзімді құштарландырып итермелеп тұруымыз керек екен. Жүсіп баласоғын кітаптағы тілмен, сөзбен айтатын болсақ, ол кісі айтады, 4 нәрсені аз екен деп танбағын, дан айтқан сөз зейін салып тыңдағын дейді. 4-тің бірі от, жау ғой, бірі бұзақы, үшінші ауру, тіршіліктің тұзағы дейді. Тағы бірі білім онсыз бола ма, бұл 4-еуін оңай іске балама деген. Яғни 4-еуі ешқандай да бір оңай іс емес. 4-еуімен адамның өмірі құртылады, 4-еуімен адамның өмірі жақсарады.